Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың халыққа жолдауы және мемлекеттің 2050 жылға дейінгі даму стратегиясы Лондонда таныстырылды. Қазақстан елшілігі ұйымдастырған тұсаукесер рәсімге 60-тан астам ұлыбританиялық компания өкілдері қатысты. Қазақстан экономикасындағы британдық бизнестің дамуына жол ашатын жобалар мен бағыттар кездесудің басты тақырыбы болды. Лондон Ситидің бұрынғы лорд-мэрі, қазақстандық британдық іскерлік кеңестің жетекшісі сэр Дэвид Уоттының айтуынша, форумға қатысушылардың көп болуы британдық қауымда Қазақстанға инвестиция салуға қызығушылығы артқанын байқатады. Сонымен қатар, бұл жиын екі ел арасындағы ынтымақтастықтың көрсеткіші. Еуропалық қайта құру және даму банкінің Қазақстандағы өкілдігінің басшысы Джанет Хекман форумның басты баяндамашыларының бірі болды. Ол қаржы институтының Қазақстандық экономика дамуындағы белсенділігі жайлы баяндады. Джанет Хекманның айтуынша, 20 жыл ішінде банк елге 6 миллиард доллар көлемінде шетелдік инвестиция тартты. Банктың Қазақстандағы жоспары мемлекеттің 2050 жылға дейінгі даму бағдарламасымен тығыз байланысты. Бірінші ретте біздің инвестициялар ұлттық экономиканы диверсификациялау, шағын және орта бизнес пен аймақтық жобаларды жүзеге асыруға бағытталған. Мен бүгінгі тұсаукесер Қазақстанға одан да көп инвестиция тартатынына сенімдімін. Британдық капитал инфрақұрылымды, тас және темір жолдарды әуежайлар мен Экспо 2017 объектілерінің салуына қатысады.